Ассалаум алейкум. Бүгін тамыздың 20-сы дүйсенбі тікелей эфирде қорытынды жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы. Қазір көретіндеріңіз. Сыр бойындағы Жосалы, Жалағаш және Терең өзек кенттері жақында көгілдір отынның игілігін көреді. Өңірге табиғи газ тартуға 1,2 миллиард теңге қаржы бөлінген. Павлодарда осыдан 2 жыл бұрын берілген жаңа үйдің жертөлесі кәріз суына толып, іргетасы үгітілуде. Енді инженерлік желілері бұзыла бастаған пәтерлерге сыз түсіп жәндіктер көбейіп кеткен. Ұлы дала еліне саяхат жобасының 4-ші кезеңі басталды. Саяхатшылар мен шетелдік және қазақстандық блогерлер бұл жолы Сарыарқа бағытымен жүреді. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада жоғарғы сот төрағасы Жақып Асановты қабылдады. Кездесуде сот төрелігі органдарының жартыжылдықта атқарған қызметі мен бұған дейін жүктелген тапсырмалардың орындалу барысы баяндалды. Есепті кезеңде бірінші саттағы соттар 1,8 миллион іспен материал қараған, бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда артық көрсеткіш. Қылмыстық іс бойынша 16302 адам жауапқа тартылса, олардың 25% бас бостандығынан айырылды, деді жоғарғы сот төрағасы. Сонымен қатар Жақып Асанов Нұрсұлтан Назарбаевқа экономикалық заң бұзушылықтар бойынша қамау түріндегі бұлтартпау шараларын белгілеу жағдайы 30%-ға төмендегенін жеткізді. Осы жылдың 6 айында бірінші сатыдағы судьялар 1 миллион 800 мың материалмен істерді қарап шықты, сол бойынша шешім қабылданды. Ал енді былтырғы жылдың бірінші жартыжылдығымен салыстырсақ 40%-ға өсім. Ал енді мынау қылмыстық істер бойынша айтатын болсақ, 16302 адам сотталды. Олардың әрбір 4-шісі 25% бас бостандығынан айырылды. Ал бұл қылмыстық жағынан жағдай өзгерген жоқ былтырғы деңгейде. Мынау бізде қылмыстық істер бойынша ең айтатын жайт, ол сіздің тапсырмаңыз бойынша, мынау мысалы тергеу барысында биыл 30%-ға кеміді қамалғандардың саны. Бірақ бұл азаю экономикалық қылмыстар жасағандардың есебінен болып отыр. Ал енді олар әрине олар қауіпті емес, жеке адамға қауіпті емес, қоғамға қауіпті емес. Ал енді адамның денсаулығына, өміріне немесе оның мүлкіне бағытталған қылмыстар бойынша айтарлықтай қамалғандардың саны тергеу барысында азайып жатқан жоқ. 2023 жылға дейін Елордада 9,5 миллион шаршы метр тұрғын үй бой көтереді. Бұл дегеніміз 500 мың адамға арналған 156 мың пәтер. Бүгін Ақордада өткен бас қаланы дамыту мәселелеріне арналған кеңесте осындай деректер келтірілді. Жиында мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевқа бұған дейін берілген тапсырмалардың орындалу барысы мен шаһар құрылысына қатысты алдағы жоспарлар жайы баяндалды. Бұл ретте елбасы жаңа нысандарды салу кезінде қолданыстағы инфрақұрылым мен коммуникацияларды ескеру қажеттігін атап өтті. Себебі президент тапсырмасына сай Астанада 2 миллион адамның өмір сүруіне жағдай жасалуы тиіс. Сіздің тапсырмаңыз бойынша елорданы одан әрі дамытуға арналған 5 жылдық жоспар әзірледік. Соған сай 5 бірдей аумақта құрылыс жүргізіледі. 2023 жылға дейін 9,5 миллион, ал 2027 жылға қарай 16 миллион шаршы метр баспана салынады. Жалпы алдағы 10 жылда 3800 гектар аумақ игеріледі. Мемлекет басшысы сондай-ақ мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаевты қабылдады. Кездесуде парақорлықпен күресті күшейту мен мемлекеттік қызмет саласына қатысты маңызды мәселелер қаралды. 29 мамырда баяндамада сіз бірнеше тапсырмалар бердіңіз. Ең біріншіден осы сыбайлас жемқорлықтың күресін күшейту, ең біріншіден, екіншіден мемлекеттік қызметті көрсету форматқа көшіру, үшіншіден мемлекеттік қызметтердің еңбек ақысын көтеру және мына бірінші басшылардың жауапкершілігін күшейту. Сонымен қазір осы апта 4 мекемеге біз пилотный жоба жасадық. 2 министерствоға, 2 әкімшілікке. Сонда агентствода қанша адам қорғасылып, қанша жалақысы көбейді елдің. Мына сіздің қолдауыңызбен 2 есе ең біріншіден көтердік. Содан кейін өзі біз мына резервтан оптимизация жасап, мен тағы да мына орталықта 60%-ға көтердім. 2,6%-ға көбейді мына еңбек ақысы. Эксперимент енді осыны барлықтарына таратты керек. Барлық
министерствода, ведомствосында жасасын болса, ішіндегі резервпенен қызметкерлердің жалақысын көтеріп, олардың қызмет сапасын жоғары көтеруге болады. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы бас хатшысы Кофи Аннанның қайтыс болуына байланысты оның жақындары мен туған туыстарына Қазақстан халқының және өз атынан көңіл айтты. Президент белгілі саясаткердің қазасын зор күйзеліспен қабылдаған жеткізді. Кофи Аннан халықаралық деңгейдегі танымал саясаткер ретінде бүкіл ғұмырын әлемде тұрақтылық пен бейбітшілік орнатуға арнады. Осыдан біраз жыл бұрын Кофи Аннан сынды парасатты адал әрі мейірбан тұлғамен таныстым. Жаһандық дамудың өзекті мәселелеріне қатысты ұстанымдарымсыз ұқсаса болатын. Мен әлі күнге дейін кездесулерімізбен өзара әңгімелескен сәттерімізді жылы сезіммен еске аламын делінген жеделхатта. Бүгін мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша премьер-министр Бақытжан Сағынтаев облыс орталығын Шымкенттен Түркістан қаласына көшу туралы президент жарлығының орындалу барысымен танысу үшін Түркістан облысына жұмыс сапарымен барды. Үкімет басшысы аумақтық органдарды қайта құру үдерісімен танысып, аймақтық орталықты дамыту жайында бірқатар кездесу өткізді. Сондай-ақ Шымкент қаласына барды. Өңірге сапар барысында Бақытжан Сағынтаев облыс орталығындағы бірқатар басқармалар мен департаменттер орналасқан ғимараттарды аралап көрді. 27 жергілікті атқарушы органның 22 басқармасы ауысқан, 14 аумақтық орган өкілдері бүгінде Түркістанда қызмет көрсетіп жатыр. Келесі жылы барлық аймақтық органдарды көшіру жұмыстары аяқталады деп жоспарлануда. Қалған 9 бюджеттік ұйым келер жылы көшіріліп бітеді. Бірінші кезеңде 842 адам ауысып келді. Олар орналасатын ғимараттар анықталып, қажетті коммуникациямен қамтамасыз ету жұмыстары жүргізілді. Тұрғын үй жоқ мемлекеттік қызметкерлерге жатақханалардан орындар дайындалған. Бұдан кейін үкімет басшысы мемлекеттік тарихи мәдени этнографиялық орталықта болып, Түркістан облысы мәслихаты мен әкімінің аппаратының орналастыру жайымен танысты. Бірқатар министрлер мен жергілікті атқарушы орган басшылары жаңа аймақтық орталықты көргейді туралы баяндама жасады. Түркістанды түлету үшін алғашқы 5 жылға 1,3 триллион теңге қаржы қарастырылып отыр. Бірінші кезекте жаңа әуежай, теміржол мен автовокзал және де әлеуметтік мәдени нысандардың құрылысы жүргізіледі. Сонымен қатар облыстық мұражайда үкімет басшысының назарына қаланы дамытудың бас жоспарының тұжырымдамалық жобасы ұсынылды. Президенттің жарлығына сәйкес Түркістанды түрк әлемінің мәдени рухани орталығы ретінде дамыту үшін халықаралық байқау жарияланған болатын. 11 шілдеден бастап 11 тамызға дейін байқауға Түркияның, Оңтүстік Кореяның, Өзбекстанның қала құрылушылары мен 35 отандық 7 шетелдік сәулетшілер қатысты. Комиссия мүшелері енді осы жобалардың ішінен бас жоспардың ең үздік тұжырымдамасын анықтауы тиіс. Тұсауға үкімет басшысы Шымкентке арнайы ат басын бұрды. Шымкент қаласын дамыту мәселелері туралы жиын өткізді. Қала әкімі Ғабидолла Әбдірахымов үкімет мүшелеріне шаһарда жүзеге асатын ірі жобаларды таныстырды. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, қорытынды жаңалықтар, Түркістан, Шымкент. Қарағанды облысында Бұқар Жырар Қалқаманұлының 350 жылдық мерейтойына арналған ауқымды іс-шара өтті. Атаулы мереке бабаның туған жері Бұқар Жырау ауданында ұйымдастырылды. 20 мыңдай халық жиналған мерейлі той қазақ халқының кемеңгері, ойшылы Абылай ханның кеңесшісі, мемлекет және саясат қайраткері Бұқар Жырау Қалқаманұлының ескерткішіне гүл шоғырын қою салтанатымен басталды. Рухани тағылымы мол мерейтойға Қазақстан Республикасы мемлекеттік хатшысы Гүлшара Әбдіқалықова, саясат және қоғам қайраткерлері, зиялы қауым өкілдері қатысты. Мемлекеттік хатшы алдымен жұртшылыққа елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың құттықтауын жеткізді. Біз ұлы бабамыз арман еткен бір тұтас ұлт, қуатты мемлекет болуды жүзеге асырған бақытты ұрпақпыз. Сондықтан Бұқар Жырау мұра еткен ел тағдыры, ұлт бірлігі мәселесі халқымыз үшін әрдайым өзекті болып қала береді. Халық көмекке әулие атап кеткен бабамыздың туған өлкесіндегі той алаңына 100-ден астам киіз үйлер тігілді. Театрландырылған қойылым ұйымдастырылды. Сондай-ақ шара барысында отандық эстрада жұлдыздары Роза Рымбаева, Алтынай Жорабаева, Жәмила Баспақовалар және жергілікті ұжымдар мен тәжікстандық фольклорлық ансамбль өнер көрсетті. Бүгін сол баба тілектері орындалып, біз азат, тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. Қой үстіне бозторғай жұмыртқылаған заманда, бейбіт заманда өмір сүріп жатырмыз. Шекарамызды да қазақ тарихында алғаш рет біз шеген дедік. Ал ұлттық спорттық ойын түрлерінен өткен жарыс тойды қыздыра түсті. Қазақ күресінен екі салмақ дәрежесінде өткен жарыста жеңімпаз атанған балуандарға Toyota 55 пен Toyota 70 маркалы көлік тарту етілді. Ал топ бәйге мен аламан бәйгенің жеңімпаздары Астанадан бір бөлмелі пәтермен Toyota Prado көлігіне ие болды. Шара соңы от шашумен аяқталды. Айнұр Абдиева, Сайлау Илков, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Өзге де тақырыптар. 2019 жылға тегін дәрі-дәрмек сатып алу басталды. Бүгін бұл жайлы Денсаулық сақтау министрлігі хабарлады.
Халықты тегін дәрі-дәрмекпен қамтуда жыл сайын мәселелер туындайды. Оған сатып алу процестерінің тым кеш басталатына себеп болады. Бірде жетпей, бірде артылып қалатын дәрі-дәрмек дауы алдағы жылы қайталанбайды, дейді бірыңғай дистрибьютор скафармация өкілдері. Биыл сатып алынатын дәрілер және медициналық бұйымдардың тізімі 1144 аталымнан тұрады. Оған дәрінің 829 атауы мен 315 медициналық бұйым кірді. Биыл бұл тізімге туберкулезге қарсы жаңа препараттар қосылған. Сатып алудың жалпы сомасы 124 миллиард теңге. Сондай-ақ биыл қажетті дәрі-дәрмек сатып алу алғаш рет электронды форматта жүргізіледі. Бұл осы саладағы жеңішінен жалғасқан жемқорлықты жоюдың тиімді тәсіліне айналмақ. Өкінішке орай, осы жылы біз кешірек тендерлерді өткізді. Ол тек қана осы жылдың басында. Енді келесі жылға бұндай жағдай қайталанбас үшін, бұл қазіргі кезде біз алдын ала өтінімдерін бәрі медициналық мекемелерден алып жатырмыз, жинап жатырмыз. Менің ойымша осы аптаның соңына дейін біз оның бәрін жинастырып, осы аптаның ішінде жаңадан 2019 сатып алу рәсімдерін бастаймыз. Толығымен ол цифрына алып, Минфиннің электронды коммерция орталығы арқылы, олардың веб-порталы арқылы толығымен электронды түрде сатып аламыз. Қазақстанда еңбек ететін ірі инвесторлар мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі тарапынан ерекше қорғауға алынады. Тиісті меморандумға биыл сәуір айында қол қойылған. Маңызды құжат қабылданған соң агенттіктің өңірдегі өкілдері қаржыгерлермен жолығып, күрмеулі мәселелерді бірлесіп шешуге білек сыбана кіріскен. Қазір Алматы облысында 50 инвестициялық компания жұмыс істейді. Олардың тарапынан сәуір айынан бері тек екі шағым түскен екен. Қаржыгерлер заңдық тұрғыдан қиындықтарға тап болып, мемлекеттік қызмет істері агенттігі мамандарының көмегіне жүгінген. Осы жоба аясында біз шетелдік инвесторлардың барлығына заңдық тұрғыдан кеңес беріп, олардың құқығын қорғаймыз. Көмекке мұқтаж қаржыгерлер Қазинвест ұлттық компаниясының базасында ашылған арнайы бөлімше мамандарына жүгініп, арыз шағымдарын өткізе алады. Біз сол шағымдар негізінде тексеріс жүргіземіз. Ал Павлодарда Сарыарқа шағын ауданындағы көпқабатты тұрғын үйдің жертөлесі жаңбыр және кәріз суларына толып, халықты әбігерге салды. Тұрғындардың бас ауруына айналған проблеманың түйіні тарқар емес. Бірнеше ай бойы мемлекеттік мекемелердің табалдырғын тоздырған азаматтар арнамыздың тілшілеріне хабарласты. Тұрғындардың мұң мұқтажын әріптесім Ақмарал Есімханова тыңдады. Мемлекеттік бағдарлама шеңберінде салынған үй салтанатты түрде 2 жыл бұрын қолданысқа берілді. Бірнеше айдан соң тұрғындардың қуанышы су сепкендей басылды. Жертөле кәріз суына толып, құрылыс барысындағы ақаулар анықталды. Вот здесь не порога, здесь заливают вот сплошняком до сюда вот, до порога. Вот это все, потом автоматы, видите, сырость, это нельзя, оно все вырубает. Салдарынан баспанадағы инженерлік желілер бұзыла бастаған, үйдің үргетасы қопарыла бастаған. Жедел саты істен шығып, жарық жүйелерінің жұмысы тоқтай берген. Аллай судың жиналуынан жәндіктер көбейіп, сіз басқан пәтерлерге тарап кеткен. Зардап шеккендердің қатарында зейнеткер Татьяна Латкина бар. У нас через вентиляцию комары летят. Масадан әбден шаршадық. Немерелерімді шағып тастады, үйдің ішін сыз басты. Оған қоса жарық сөне береді. Пәтер иелері кооперативінің өкілдері бейғамдықтан туды. Тұрғындар мемлекеттік мекемелерге хат жазып, көмек сұраған. Мердігер ұйым өкілдері жауапкершіліктен қашып, олқылықтың орнын толтырудан бас тартқан. Жауаптылар болса, мәселені шешуге кезекті рет уәде берді. Подрядшылар болған, дұрыс істемеген, дұрыс. Сот арқылы олар банкрот болып қалды. Сосын неге проблемалар үшін біраз қалды. Бірақ кісілер тұрғындар мекемесі жазады. Өздерінің қиыншылық жағдайларын. Бірақ біз ол жағын келісеміз, қабылдаймыз оларды. Судың жиналуы салдарынан үйдің бірінші қабатындағы техникалық мектеп қызметкерлері де зардап шегуде. 20-ден астам бала сіз басқан кабинеттерде оқуға мәжбүр. Ол аздай көп қабатты нысан жылыту маусымына дайын емес. Тұрғындар қала әкімдігіне шағымданса да еш нәтиже шықпапты. Бұл Сарыарқа шағын ауданында бой көтерген алғашқы көп қабатты үйлердің бірі. Бүгінгі таңда 12 қабатты нысанда 150-ге жуық пәтер бар. Айта кетейік, бұл нысан төңірегіндегі мәселелер құрылыс жұмыстары барысында ақ пайда болған. Бірнеше жауапсыз мердігер компания ауысқанмен мәселелер әлі күнге дейін шешілген жоқ. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, қорытынды жаңалықтар, Павлодар.
Петропавлдықтар жолдың жөнделуін жеке қадағалауға алды. Қала тұрғындары жұмыс кезінде кеткен кемшіліктерді қоғамдыққа бақылау картасы арқылы көтеріп, мәселе тез арада шешімін табады. Ал арнайы құрылған мониторингтік топ мүшелері әлеуметтік желілерде де жіті қарап, адамдардың сын пікірін жазып алады. Айдарбек Айтмұхамбетұлының репортажы. Жамбыл Жабаев көшесі осы жазда жөнделген. Бірақ оның сапасы сын көтермейді, жүргізушілердің айтуынша жол түзу емес. Вот мы едем по новой дороге. Міне дәлел, ыдыстағы су жол бойы шайқалып, тіпті төгіледі жаздады. Шағым бойынша бақылау топ мүшелері көшелерді аралап жөндеу жұмыстарын көріп шықты. Некачественная укладка асфальта. Асфальт сапасыз немесе тым жұқа төзілген. Алтынсарин көшесінде жұмыс басталмаған. Тұрғындардан осындай шағымдар түсіп жатыр. Енді біз сол бойынша мердігер ұйымдардың рейтингісін жасаймыз. Биыл ғана қолға алынған қоғамдық бақылау картасына 50 шақты шағым келіп түскен. Тұрғындардың көңілі көбіне абаттандыру жол жөндеу жұмыстарына толмайды. Олардың сын пікірі аяқ асты қалмайды. Біз Петропавл қаласының әкімдігіне хат жолдап, қосымша жөндеу жұмыстарын өткізуге біз оларға өзіміздің ұсынымызды бердік. Сондықтан да қазір уақытқа көргенде осы жол бойынша кейбір жерлерінде жөндеу жұмыстары өтіп жатыр. Мердігер ұйымдардың жұмысын шенеуніктерде тексерді. Олар анықтағандай жолда біліксіз мамандар жөндеген. Құрылысшылардың арнайы техникаларда болмай шыққан. Аталмыш мердігер ұйымдарға кемшіліктерді жою бойынша бірнеше рет хаттар жолданды, бірақ әлі күнге дейін ешқандай кемшіліктер жойылған жоқ. Бұл мердігер компаниялардың істеген жұмыстары, олар кемшіліктерін жойған уақытқа дейін қабылданбайтын болады, және де бюджеттен ешқандай қаражат төленбейді. Биыл қаланың 10 көшесін жөндеуге ел қазынасынан 2 миллиард теңгедей қаржы қарастырылған. Бұл жұмыс қоғамның бақылауында болмақ. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Вадим Петков, Руслан Алиев, Петропавл, қорытынды жаңалықтар. Ал Атырау облысында қиғаш және жайық өзендерінің Каспий теңізіне құяр тамағын тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Өзендердің түбін тереңдету аймақтың экологиялық ахуалымен қоса экономикалық әлеуетін арттыруға да мүмкіндік береді. Балықтардың уылдырық шашу өрісі кеңіп, табиғи қорды толтыруға жол ашады. Балғаулау және өңдеумен айналысатын өндірістік кооперативтердің де құлашын кеңге жаюына серпін береді. Қиғаш пен жайық өзендердің түбі өткен ғасырдың 80-ші жылдарында тазаланған. Осы 40 жылға жуық уақытта өзендердің теңізге құяр сағасы әбден бітелуге таяған. Судың тереңдігі кей тұстарда тіпті 40-50 сантиметр ғана болады. Қазір қолға алынып жатқан жұмыстар балық жүретін арналардың көзін ашып, уылдырық шашу өрісіне еркін өтуін қамтамасыз етеді. Сондай-ақ өзендердің биологиялық ахуалын қалпына келтіріп, мелиорациялық жұмыстар жүргізуге мүмкіндік береді. Жайық өзенінің түбін тереңдету жұмыстары негізінен 23 километр арақашықты қамтиды. Сол арақашықта біздер түбін тереңдету жұмыстарын жүргіземіз. Сонымен қатар 17 километр шамасында жаңадан арна канал құрылысы қарастырылған. Қиғаш өзені бойынша 150 километр түбін тереңдету жұмыстары қарастырылған теңіз сағасына дейін. Күрделі жобаны іске асыру үшін қазынадан 7,5 миллиард теңге қаржы бөлінді. Қазір мердігер ұйымдар қарқында жұмыс істеп жатыр. Ондаған арнайы техникамен жарақтанған мамандар тәулігіне 3 ауысу мен 150 метрге дейін аумақтың су асты топырағын тазалауда. Біз өзен табанындағы топырақты 2,5 метр тереңдікке дейін қазамыз. Жалпы арнаның ені 40 метр болса, соның 25 метрі осы 2,5 метр тереңдік көлемінде болуы шарт. Жоспарды уақытында орындау үшін жағаға сағатына 1600 текше метр топырақ шығарамыз. Өзендердің түбін тереңдету жұмыстары өткен жылы басталған болатын. Жоспарға сәйкес 2019-20 жылдары су түбін тазалау жұмыстары толық аяқталады. Сондай-ақ осы жоба аясында қашықтығы 16,9 шақырым болатын жаңа өзен арнасы қазылатын болады. Бекен Әлирахым, Темірлан Сұлтанғазы, Жандос Рахметуллин, қорытынды жаңалықтар Атырау облысынан. Шығыс Қазақстан облысында келес жылдан бастап 6 ірі су қоймасын қайта жаңғырып іске қосылмақ. Олардың ішінде сыйымдылығы 55 миллион текше метр болатын Қарақол су қоймасы да бар. Құрылысы жарты ғасыр бұрын басталып, аяқталмаған нысанның Үржар ауданындағы диқандар үшін маңыздылығы жайлы тілшілеріміз бұрында мәселе көтерген еді. Енді міне жобалық сметалық құжаттар жасап, құрылысты жандандыру үкімет деңгейінде бақылауға алынды.
Облыстағы тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажы. Шолпан ауылының еңбекқор халқы ежелден қауынғарып салумен айналысып келеді. Бүгінде мұндағы 40-қа жоқ шаруашылық бақша өнімдерін өсірумен шұғылданады. Солардың бірі Уәлихан Өсімханұлы. Биыл қуаңшылық пен су тапшылығына қарамастан гектарынан 25 тонна өнім жиналып жатыр. Қауынымызды қарасаңыз, қазір мұны ағарып жатыр енді, азып. Енді осы су жоқтығына байланысты. Егер су мол болса, мынадай болмаса еді, кішкене салмақтырақ болып. 10-15 килограмм одан да жоғары болар еді деген ойдамыз. Толық жетпейді су. Сондықтан біз енді жерімізді өткізіп тастадық. Қазір 20-шақ гектар жер қалды. 25 гектарды өткізіп тастадық. Егер мынау платина бітсе, онда біз қайтадан қайтарып алып, егінді де жаңағындай картоп, сәбіз егуге болар еді. Шынымен де су тапшылығы мәселесі шаруалардың қолын байлап отыр. Салдарынан осы ауылдың игеруге болатын 3000 гектар жерінің тек қана 10-нан бірі ғана іске жарап жатыр. Барлық гәп жоғарыда орын тепкен Таскескен ауылындағы қарақол су қоймасының құрылысында. Енді үкімет бұл мәселені өз назарына алды. Ұлттық экономика министрлігі қолдап, оны енді қазір біз сол жердің жоба-сметалық құжаттарын дайындауға тиісті қаржыларды бөлдіргелі отырмыз. Жалпы мәселе бақылауда, мен ойлаймын сол 20-шы жылдың аяғына бітіре алмасақ та 21-ші жылғы сол жаңағы вегетациялық кезеңге бітіреміз ғой деп ойлаймын. Сыйымдылығы 55 миллион текше метр болатын су қоймасын толық салып бітіруге 4,5 миллиард қаражат қажет. Нысан іске қосылса, осы маңайдағы 15 мың гектар жерді суармалы алқапқа айналдыруға болады. Негізі өткен ғасырдың сонау 80-ші жылдары қаланған мына алып су қоймасын ғасыр құрылысы деуге әбден болады. Егер нысан өз уақытында іске қосылатын болса, бұл жерде тек қана суармалы жерлерді игеріп қана қоймай, сонымен қатар қуаты 5 мегаватт болатын шағын су электр станциясын салуға әбден болады. Яғни төмендегі бірнеше елді мекенді арзан электр қуатымен қамтуға болады деген сөз. Болат Көгенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, қорытынды жаңалықтар, Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданынан. Ақтөбе облысында бастау бизнес жобасы бойынша оқытудың 4-ші кезеңі басталды. Бұл жолы 500 адам кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгеріп шығады. Бағдарламаға биыл 12 аудан мен облыс орталығының тұрғындары қатысып жатыр. Жоба басталғалы 1000-ға жуық адам арнайы курс оқып, 300-ден астам бизнес идеясын қорғап шыққан. Кәсібін бастаған 101 жас кәсіпкер 350 миллион теңге жеңілдетілген несие алыпты. Жалпы бастау бизнес жобасына қатысқандар 1 миллион теңгеден бастап 18 миллион теңгеге дейін шағын несиені 6% жеңілдікпен алады. Одан бөлек мемлекет тарапынан кепілдік болады. Жобаның мақсаты жұмыссыз жүргендерді кәсіпкерлікке үйретіп, өзін-өзі еңбекпен қамтуға мүмкіндік жасау. Жоспар бойынша жыл соңына дейін 2000 адам кәсіпкерлік негіздерін оқып шығады. Биыл мына бастау жобасы Ақтөбе өңірінде өте үлкен сұранысқа ие болып отыр. Жұмыссыздар өз-өзін жұмыспен қамтып жүрген азаматтар арасында ата кететін болсақ, үш ауданда айта кетуге болады. Белсенді үш аудан бұл Ырғыз ауданы, Мәртөк ауданы және Шалқар ауданының тұрғындары белсенді қатысып жатыр осы жобаға. Жобалардың 80%-ға жуығы бұл мына ауыл шаруашылық саладағы жобалар, қалған 20% бұл мына қызмет көрсету саласындағы жобалар деп айтуға болады. Еліміздегі экологиялық қауіпсіздік жаңа технология мен тың өнертабыс аясында қадағалануда. Бұл туралы бүгін ғарыш экология ғылыми зерттеу орталығының басшылығы айтты. Орталық 2002 жылдан бірқатар жетістікке қол жеткізді. Бүгінге дейін ғарыш айлағындағы гептил қалыңдығын залалсыздандыру бірнеше жылды қажет ететін. Ал қазір экологиялық аумақты бір жылда қайта шекті деңгейге жеткізуге болады. Отандық ғалымдардың мұндай өнертабысын ресейлік мамандар да кеңінен пайдалануда. Еліміздегі ғарыш кемелерінен туындайтын экологиялық жағдай бір қалыпты шекті деңгейде. Ол еліміздің үш аймағындағы арнайы орталықпен бақыланады. Олар Байқоңыр, Жезқазған мен Алматы қаласында орналасқан. Бірнеше жылдар бойы гептилдің қалдықтарыменен бірнеше рет қайта-қайта залалсыздандыруға тура келіп күрестік. 4-5 жылдай қайта-қайта. Ал осы біздің жасаған технологияны пайдаланып, бір жылдың ішінде біз гептилдің жаңа мөлшерін шектеулі концентрация деңгейіне дейін төмендеттік. Келер жылы Маңғыстау облысының Мұнайлы ауданында жел электр станциясы салынады. Экспо жобасын жүзеге асыруға инвестор қаржысы жұмсалады. Қазір инновациялық құрылғылар орнататын жер белгіленуде.
аудан орталығы Батыр ауылдық округінде биыл қуаты 2 мегаватты күн электр станциясы іске қосылады. Орталық энергия тарату мекемесіне жүктеме азайып, жұмыс орындары ашылды. Күннен қуат алатын мына құрылғылар Батыр ауылының шетіндегі электростанциясына жалғанған. Алмағайып станция жұмысы тоқтаған жағдайда ақылды технология автоматты түрде желіден ажыратылады. Бұл өз кезегінде экспо жобасының ұзақ мерзімде жұмыс жасауына оң ықпалын тигізеді. Жоба құрылысына 1 миллиард 200 миллион теңге жұмсалды. Аумағы 36 гектар жерде 9 мыңға жуық күн панелі қазғатар қойылған. Өндірілген энергия бірден орталықтандырылған ток тарату желілеріне беріледі. Одан әрі елді мекендерге таралады. Мердігер мекеме ендігі жылы желден қуат алатын станция құрылысын бастайды. Біз бұл жобамен шектелмейміз. Келе жылы осы Батыр ауылының орталығында бірнеше желмен қуат алатын қондырларды қондырамыз. Бұдан кейін Мұнайлы ауданының орталығында осындай баламалы қуат көзімен қамтимыз деп ойлаймыз. Күн батареялары айына бір рет дистилденген сумен жуылып тұрады. Өйткені таза панель электр қуатын мол өндіреді. Техникалық сұйықтық жергілікті энергетикалық комбинаттан сатып алынады. Қазір автономды құрылғылар жер деңгейіне 45 градуста тұр. Күн суыта келе күн панельдері 10 градусқа төмендетіледі. Жеке инвесторлардың есебінен салынуда аудан халқы үшін көп пайдасы бар. Біріншіден жұмыс орны, екіншіден мына салық төлеу мәселесі ауданға өсетін болады. Қазір ауданымыздың 7 адамы жұмыспен қамтылған, болашақта тағы 10 адам аламыз деп жоспарлап отыр. Тоқ жүйесі көп болған бәрімізге жақсы, жел қуатын алатын станциясын салып берсе өте жақсы болар еді. Адамдарға жұмыс табылады. Келешекте тоқ таршылығын көрмейміз деп сенеміз. Осы жасап отқан адамдарға көп-көп рахмет. Батыр ауылдық округінде 8 мыңдай халық тұрады. Ақтаудан 12 шақырым жердегі елді мекен аумағы жыл санап ұлғайып келеді. Демек, келешек энергия тапшылығының болмауына экспо жобалары сеп болмақ. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, қорытынды жаңалықтар Маңғыстау облысынан. Қызылорда облысындағы аудан орталықтарын газдандыру жалғасуда. Алдағы 2 жылда Жосалып, Жалағаш, Терең өзек кенттері көгілдір отынға қосылмақ. Бұған дейін Бейнеу, Базой, Шымкент магистральдік газ құбырына Арал, Қазал, Шиелі және Жаңақорған аудандарының орталығы мен Байқоңыр қаласы қосылған. Бүгінде Жосалы кентіндегі автоматтандырылған газ тарату станциясының құрылыс монтаж жұмыстары аяқталды. Сырдария мен Жалағаш аудандарынан салынатын автоматтандырылған газ тарату станциясының құрылысына 1,2 миллиард теңге қаржы бөлінген. Бұған қоса Қызылорданың сол жағалауын газдандыру жобасы аясында да құрылыс жұмыстары жалғасуда. Мамандар көгілдір отын тартылмаған қала іргесіндегі елді мекендер мәселесін де кезең-кезеңімен шешпек. Маңайындағы елді мекендерде халық алаңдатады, жаңағыдай қасымыздан газ құбыры өтіп жатыр дегендей, ондай да жоспарымыз бар. 130 миллион теңгеге алдын ала былай есептеме жасап қойдық. Мынау Қарауылтөбе, Досан, Абай елді мекендерінде көп қаражат қажет етпейді. Бұл енді жобаның құны мынау 300-400 миллион теңгенің шамасында болса, бұл енді алдағы уақытта жергілікті бюджеттен де шешуді мүмкіндігін қарастыратын боламыз. Ұлы дала еліне саяхат жобасының 4-ші кезеңі басталды. Туристік мақсаттағы экспедиция бұл жолы Сарыарқа бағытымен жүреді. Құрамда саяхатшылар, журналистер мен шетелдік және қазақстандық блогерлер бар. 30 шақты адамнан құралған топ 16 күнде Ақмола, Павлодар, Қарағанды, солтүстік Қазақстан облыстарын араламақ. Бүгінгі бағыт Ерейментау мен Қарағанды облысының Бұйратау мемлекеттік ұлттық табиғи паркі. Саяхаттың қорытындысы бойынша Қазақ ТВ арнасында арнайы бағдарлама көрсетіледі. Хабар агенттігі де экспедицияның ресми медиа серіктесі. 20 тамыздан 4-ші қыркүйек аралығында 16 күннің ішінде біз 4,5 мың километрді жүріп, тарихи, мәдени мұрасы бар объектілерді көреміз. Соның бәрін көріп, фото, видео материалын жасап, өздеріміздің туристік потенциалын көтеру үшін қандай жұмыстарды, шаралар жасау екенін біз соның бәрін жазып, Қазақ туризм ұйымына ұсынамыз. Индонезияда өтіп жатқан 2018 жылғы Азия ойындарының алғашқы күнінде біздің спортшылар жеңіс тұғырынан көрініп, ел қоржынына 6 медаль салды. 1 алтын, 2 күміс және 3 қола медаль. Семсерлесуші Дмитрий Алексанин елімізге алғашқы алтын медальді алып берді. Сөйтіп Қазақстан құрамасы жалпы командалық есепте әзірге 9-шы орынға тұрақтады. Алғашқы үштікте Қытай, Жапония және Оңтүстік Корея. Дода 2-ші қыркүйекке дейін жалғасады. Қазақстанның атынан 440 спортшы қатысып жатыр.
Синоптиктер 21-23 тамыз аралығында Батыс Сібір аудандарының суық ауа массалары Қазақстанның солтүстік және шығыс аудандарында әлі сақталады. Сондықтан жаңбырлы екпінді желді бұлтты күзгі ауа райы болады. Аптаның ортасында елдің батысында температура төмендейді, қалған аумақта 20-25, кей жерлерде 30-35 градусқа дейін көтеріледі. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар, ақпараттар ағымында хабармен бірге олай қағайын.